Желілерді қиып, өркенеттен жырақтатып кетті. Жаңа Тихоновка тұрғындары бір күнде ғаламтордан телефон байланысынан ажырап қалған. Форма киген адамдар ешқандай түсіндірусіз талшықты оптикалық кабельдерді кесіп тастаған. Дүйсенбі күні кешкілік 100-ге жуық үй ғаламтор желісінен ажырап қалған. Қала берді жаңа Тихоновка елді мекенінде теледидар мен телефон жүйесі байланыссыз қалған. Қарағанды жарық компаниясының қызметкерлері оқиға орнында сымдарды кесіп тастаған. Весь район остался без интернета. Бүтін бір аудан ғаламтор байланысынан ажырап қалды. Мен олардан құжат талап еткенде олар оны көрсетпеді. Менің аулама кесір тиді. Қазақтелеком мен Билайн бізге ғаламтор тартқысы келмейді. Ғаламтор бұл аймаққа өзгелерге қарағанда кеш келді дейді тұрғындар. 4G бұл мекенде тіптен тартпайды екен. Қазтрансет жауапкершілігі шектеулі серіктестігі ғаламтор қызметін осыдан 5 жыл бұрын ауылға алып келген. Қызметін ұсынған жалғыз компания деп ағынан жарылды тұрғындар. Ал бүгін олардың талшықты оптикалық кабелі кесілген. У многих дети, которые сейчас көптеген балалардың сабағы қашықтықтан жүріп жатыр, жарық келіп сымдарды қиып тастады. Бұл біздің ақшамыздан жасалған өз мүлкіміз болатын. Кабельдер қымбат қаржыға алынған, неге тұрғындармен ақылдаспаған? Қазтрансет компаниясының мәліметінше олар бір кездері өз есебінен талшықты оптикалық желіні орнатып, оны Қарағанды жарық компаниясының тіректеріне орнатқан. Дегенмен мамыр айының ортасында желіні сымнан бірінші маусымға дейін ажырату керектігі айтылған. На данный момент мы обслуживаем. Қазіргі таңда біз мыңдаған азаматтарға мектептерге, балалар үйі мен бұл ауданның әлеуметтік мекемелеріне қызмет етіп келдік. Олардың бізге берген уақыты тым қысқа еді. Қазір қиын жағдайда біздің қолымыз байланып қалды. Біздің сымдарды басқа бағанаға орнатуға уақыт қажет етіледі. Компания қызметкерлері мәлім еткенде, Қарағанды жарық серіктестігі олармен байланысқа шықпай отыр, және олар қалған абоненттерді қосылымнан ажыратқылар келеді екен. Бұл тұтынушыларды үлкен зиян келтірмек дейді мамандар. Мы обращались к ним, ребята. Біз олардың өкілдеріне барып ескерту жасадық. Олар қауіпсіздікті сақтамай сымдарды іліп тастаған. Электрге арналған тіректерді өз бетімен пайдалану заңсыздық. Олар бұған рұқсат алмаған. Бұл барлық нормаға қайшы келеді. Қарағанды жарық компаниясы сымдарды кесіп алып тастамас бұрын балалардың құқығына нұқсан келтірмеу үшін қашықтықтан оқыту жүйесінің аяқталуын күткен. Олар жүйелі түрде барлық тетіктерді тазартуға көшкен. Өз кезегінде Қазтрансет жауапкершілігі шектеулі серіктестігі өтініш беру үшін қол жинауға көшкен. Айдын Тонтайтегі, Наталья Зайцева, 5 арна.